Мына жағдайды қараңыздар. Міне, көрдіңіздер ме, құрметті оқырмандар? Бұл жерде аяқ астынан жол көлік оқиғасы орын алды. Құрметті оқырмандар, барлықтарыңызға сәлем. Сіздерге біз осы қателіктер арқылы жол ережесін түсіндіреміз. Енді басқаша қалай түсіндіреміз? Қателіктер арқылы сіз ұғып аласыз. Құрметті оқырмандар, егер сіздің мына жағдайға қатысты өз пікіріңіз болса, комментарийге жаза қойыңыз. Ал біз ереже бойынша талдауға көшеміз. Құрметті оқырман, осы көрсетілген жағдайда не болғанын сіздерге баяндап берейін. Мына екі жүргізуші солға бұрылу кезінде қиылыста, мына солға бұрылу кезінде ана жолаққа, сол жақ жолаққа түсемін деп екі көлік траекториясы қиылысып, бұл жерде жол көлік оқиғасы орын алды, иә? Бұл жерде екеуі қиылыстың кәдімгі кең жолына былайша айтқан кезде сыймай қалды. Енді көрсетілген жағдайда Volkswagen автокөлігінің жүргізушісі мына Audi көлігіне сол жақ жолаққа ауысайын деп тұрған кезде ол соқтығыс жасады. Енді қараңыз, бұл жерде екі жүргізушінің де айтар өзінің шындығы бар. Біреу айтады, мына Volkswagen жүргізушісінің Volkswagen көлігінің жүргізушісі былай дейді. Мен қиылыстан солға бұрылып жатырмын. Мен мына сол жақ жолаққа бұрылған жолға түскен кезде сол жақ жолаққа түскім келеді дейді. Міне мына жолаққа. Көрдіңіз ба? Осы жолаққа түскім келеді дейді. Енді ол қиылыстан бұрылып жатып бірден соған түспекші. Енді маған мына Audi автокөлігінің жүргізушісі жол беру керек қой. Мен себебі оның оң жағынан кедергімін ғой дейді. Сіз бұған ештеңе айта алмай қаласыз. Онымен келісесіз. Ал енді Audi автокөлігінің жүргізушісін тыңдайық. Audi автокөлігінің жүргізушісі былай дейді. Мен өзімнің жолағыммен кәдімгідей солға бұрылып өз жолағыма сол жақтағы жолаққа маған ыңғайлы жолаққа түспекшімін. Сен келіп жолақ ауыстырайын деп менің жолағыма түсіп жатып маған жол бермей осындай жол көлік оқиғасын тудырдың дейді. Ал енді сұрақ, кім кінәлі бұл жерде? Ереже бойынша. Әрине, ереже бойынша біз сізге барлығын айтамыз. Бұл жерде мына екі көлік солға бұрылуды орындап жатқан кезде көріп тұрмыз, бұл екеуіне солға бұрылуға ешқандай белгі тыйым салмайды. Яғни бұл екеуі солға бұрылып ереже бұзған жоқ. Ол бір. Жылдамдық ережесі бұзылған жоқ. Енді солға бұрылып жатқан кезде бұл жерде Audi автокөлігінің жүргізушісі мына оң жақтан кедергі деп оған жол беретіндей ешқандай бұл жерде себеп жоқ. Себебі екеуі де бір бағытта жүріп келе жатыр. Ал Volkswagen жүргізушісі сол мезетте жолақ ауыстырам деп шешті. Яғни ол жолақ ауыстырған кезде бізде ереже бойынша білеміз, де біз ереже бойынша жолақ ауыстырған кезде мына жүріп бара жатқан біз енді түйін деп жатқан жолақтағы жүргізушілерге біз жол беріп барып түсуіміз керек. Ал егер ережеде былай айтылады тағы, егер екі көлік бір мезетте жолақ ауыстырғылары келсе, ол кезде бірінші мына оң жағынан кедергісі бар көлік жол береді, яғни мына көліктің оң жағынан кедергісі бар, иә? Сол жол береді, сосын барып мына көлік ауысқаннан кейін өзі ауысады. Екеуі бір мезетте ауысатын болса ол. Ал мына жағдайда Audi автокөлігінің жүргізушісі өз жолағымен жүріп бара жатыр. Кәдімгідей екі кең жолда мына көлік Volkswagen автокөлігінің жолы да бар, Audi автокөлігінің жолы да бар. Кең жер. Енді екеуі бір мезетте солға бұрылып бара жатқан кезде аяқ астынан Volkswagen жүргізушісі ешқандай жаңағы неге қарамай өзінің жолағын ауыстырды. Енді жол апаты туады ау, мына жерде қазір Audi автокөлігіне мен соқтығысам ау деген ешқандай ода болжам жүргізушілік мына бағалау деген болады. Жүргізуші жолдағы ситуацияда жолдағы қауіпті бағалау керек. Міне ешқандай бағалаусыз ол жолағын ауыстырып келіп жол көлік оқиғасын тудырды. Сондықтан да бұл Volkswagen жүргізушісі бұл жерде кінәлі. Бұл жерде әркім әрқалай айтады, бірақ есіңізде болсын, ол жолақ ауыстырып жатыр бұл жерде. Ал жолақ ауыстыру қауіптілік болған жағдайда мүлдем тыйым салынады ереже бойынша. Сондықтан да құрметті оқырмандар, біздің каналға жазылыңыздар, біздің осы талдауларды барлық достарыңызға таратыңыздар. Біз сізбен бірге сауатты жүргізушілердің санын көбейтеміз. Жолдағы жүргізушілердің мәдениетін арттырамыз. Жолдағы жүргізушілердің мәдениеті өссе, білімі өссе, яғни біз жолға шыққан кезде ешкім бізге соқтығысады ау деп уайымдамаймыз. Міне осы жағдайда
Audi автокөлігі оң жақ жолаққа ауысатын болса, ол мына Volkswagen автокөлігіне жол беріп барып ауысады. Себебі жолақ ауыстырған кезде, мен тағы да айтып өткендей, міне, сіз қай жолаққа түсесіз, мысалы сіз осылай жолақпен келе жатсыз, мына оң жақ жолаққа ауысқыңыз келеді. Сіз оң жақ жолаққа ауысатын болсаңыз, мына оң жақ жолақта жүріп келе жатқан көліктің барлығына жол беріп барып ауысасыз. Ал керісінше сол жаққа ауысатын болсаңыз, мына сол жақта жолақта жүріп келе жатқан көліктердің барлығына жол беріп барып сол жаққа ауысасыз. Бірақ орныңызда тұрып қалмайсыз, жылдамдығыңызды азайтып. Түсіндіңіз бе? Ал енді құрметті оқырмандар, осындай жағдай тудырмас үшін біз қалай жолда жүруіміз керек? Әрине, жолда жүрген кезде мына көліктің айналасындағы барлық жағдайды бақылап отыруыңыз керек және осылай келе жатып, мына жүргізушілер сияқты жол көлік оқиғасын тудырып, бұның барлығы көп жағдайда асығу кезінде болады. Құрметті оқырман, сіз бір жерге асығып бара жатып, осындай аяқ астынан жол көлік оқиғасына тап болып, сіз сол асығып бара жатқан жеріңізге бір 5-10 минут кешігудің орнына осындай жаңағы жағымсыз осындай жағдайлардың кесірінен сіз мүлдем бара алмай қалуыңыз мүмкін. Сондықтан да құрметті оқырмандар, жолда асығып бір не ұтам деп ойламаңыз. Ешқашан жолда асықпаңыз. Асықпай байыппен жүріңіз, барлық жолдағы жағдайды бағалаңыз. Амандықта, саулықта болайық.